шын атыңыз? Манарбек. Өзіміздің Манарбек екен. Қандай шабыт? Әртүрлі жерден келеді мен. Отырды, настроение кіп, дедім де, фок өткіздім де. Солай ма? Тимати мен баста саған 500 доллар төлейміз деп уәде берген екен. Хабарласқан жоқ болды. Қайтет мен? Қайтарсаңдаршы қарызды балаға. Жарты сағаттың ішінде жаңа ән жазып беріңізсіз ба? Қонықтаймыз шы. Көрейік. Алдымда тұрған екі еркекке, әнімді арнаған қиын екен. ТНТ арнасында песни жобасы. Иә. Сол жерде біздің жерлесіміз Мона Сонг жақындағана өзінің өнерін көрсетіп, кәдімгідей әділ қазыларды ғана емес, сонымен қатар бүкіл Ресей жұртшылығын таң қалдырып бағындырған болатын. Қандай ән мен екенін кішкене ғана үзіндіден көріп алайық. Иә, дәл сол жерде ән шығарып барлығын таң қалдырған болатын. Көрейік, естеріңізге салайық. Тамаша, қошеметтері! Бәрекелді, ендеше, құрметті достар, өте талантты, өте дарынды жерлесімізді келей Павлодардан Мона Сонгс! Қош келдің, Мона. Мона емес. Сәлем. Дұрыс табамындасы басың да болады. Сәлем. Сәлем, сәлем. Мона Сонгс, шын атыңыз? Манарбек. Манарбек. Өзіміздің Манарбек екен ғой. Өзіміздің Манарбек екен ғой. Дәл қазір сұхбатымызды... Жасыл диванымызда жалғастырайық. Кеттік. Шапалақтарыңыз. Қызық, қызық, мәкемен елекенен бірге өте қызық. Шапалақтың қол. Сонымен құрметті достар, қошеметтеріңіз Манарбек Жұматай. Немесе жай ғана Мона Сонгс. Негізі өзіңе қалай ыңғайлы? Манарбек деген ыңғайлы ма? Мона, мүмкін Мәке? Жоқ, жоқ. Мәке деп айтпа қойындыр түлкі. Неге? Негізі кішкентай кезімнен бастап Мона деп атайтын. Сосын достармен өлең жаза бастаған кезде Мона Сонгс деп қыстырып жүрдім маржатын. Солай кетіп қалды. Мона деп айта берсеңіз болады. Мона? Мона. Мона. Мәке деген ұнамайды ғой сонда? Ұнамайды. Неге? Мәке сіз ғой ол. Мәке мен ба? Негізі қазақтар ұнайды ғой. Мәке, Сәке деген кішкене авторитет беретін бір атауды. Павлодардамын ғой просто мен. Павлодардамын. Бізде ондай жоқ, бізде ажаты ондай жоқ, бізде... Манарбек Жұматаевич. Манарбек. Негізі Манарбек, негізі осы дәл сенің песни жобасында көрсеткен өнерің кәдімгідей бүкіл қазақстандықтар ғана емес, сонымен қатар ресейліктерді бағындырды. Бұл жерде еске сала кетейін, Мона, Манарбек жай ғана өлең айтқан жоқ. Біз былайша айтқанда импровизаторлық өзінің өнерін көрсеткен болатын. Шынмен де дәл сол жерде бір сағаттың ішінде жаңа ән шығардың ба сонда? Жалпы барша оқиғаны басынан аяқ айтып өтсең өзің. Ең басынан мен екі рет шығатын болдым эфирға. Оны басында мен білген жоқпын. Ең бірінші рет шыққанда қобалжыдым алжыдым. Мен ол туралы әше білген жоқпын. Маған бір сағаттың ішінде өлең жаз деп айтатын. Айтқан кезде біраз қобалжып кеттім өзім. Көз алдымда бәрі өмірім өткен сияқты болды осы. Павлодардағы мотив. Иә, Павлодар деймін. Оның алдында бізде история деген кабинет болды. История кабинетінде саған сұрақтар қояды. Маған осындай сұрақ қойды. Неше сағаттың ішінде өлең жаза аласың деп. Мен ойланбастан бір сағат жетеді. Шабытым ашылып тұрса, шабытым болып тұрған кезде бір сағаттың ішінде өлең жазып беремін деп айттым. Бірақ та мен ол туралы ұмытып кеттім. Мен айтқанымды мен қайдан білемін оны эфирге қыстыратынын ана жерде. Сосын Павел Воля бастады. Давай бір сағаттың ішінде енді айттың ғой енді істе деп. Енді қолдан келгенше жата
қал өздеріңіз көріп тұрсыз. Намысқа тырысып, әйтеуір нәтижесін көрсетті. Ал негізі ондай тәжірибе болып беді, сондай бір сағаттың ішінде ән жазу, әлде жайған айта салған беді. Жоқ, негізі үйде отырғанда рас шабытын шабыт болған кезде, одан аз уақытта өлең шығып кетеді. Өзің ұқпай қаласың ана жерде. Кәдімгідей сөздері бірге сондай болады енді. Енді муза келген кезде бірден шығып кететін кездері болады, иә? Қандай шабыт? Әртүрлі жерден келеді, мен сен настроение қарағанда қалай айтсам? Көңіл-күйге байланысты настроение қарағанда. Былай мысалы отырасың, отырдың, настроение келді. Дедің де, фок еткіздің де, солай ма? Жоқ. Кейбірде настроение болмайды, например. Иә. Настроение болмайды, и сол кезде сен грустный өлең жазғың келеді. И гитараны алып, просто мелодияны ойнайсың, соның үстінен өз әнді шығарасың, уже мелодияны шығарасың. Яғни бір өмірдегі оқиғаларға байланысты. Яғни сен біреуге ғашық болып қалдың да, одан кейін ол қыз көнбей қойды саған, содан кейін үйге барында бір өлең шығарып жібердің, сондай болып тұра ма? Сол жерде де мен Москвада Варнава деген Катя Варнава. Катя Варнава, ана актриса. Актриса сол туралы өлең жаз деді да, мен ол кісіні өмірі көрмеген, көрдім, білмеймін ғой енді ол кісіні. Ол кісі алдымнан мен шығып маған айтты, енді сен музам бар ғой, типа. Сен музам мында тұр, не сен қобалжыма, бар жаза бер деп. Варнава келді ғой саған сонда. Иә, келіп өзі айтты, музам бар ғой, жаза бер деп. Сен Варнаваның бетіне қарап тұрып жаза бердің ба сонда? Жоқ, Варнава ар жақта өзі за кулисе жүрді бір жерде. А, Варнава өзің саған келіп, мен сенің музаңмын деді ма сонда? Иә, иә, иә. Езуің жүріп кетті. Қазақтың жігітіне қашанда мұрнымнан деген муза болады, айналайын-ау. Бірақ ол саған муза болған жоқ, өзің просто айтқаннан кейін. Просто ана ситуацияны шығу керек болып тұрды ғой. Иә, тамаша, молодец, жарайсың. Бәрекелді, негізінде біз сіздің инстаграмыңызды ақтардық. Мона Сонгс, иә? Жазылыңыздар, құрметті достар, инстаграмға. Өте талантты, керемет орындаулар бар. Ол жерде сіз көбінесе каверлер жазасыз, иә? Яғни басқа әншілердің әндерін орындайсыз. Ұнаған әндерге кавер жасаймын. Ал маған өзім как композитор ретінде музыка ұнай бермейді көп. Таңдап жасаймын каверлер. Мысалыға, қандай? Көбінесе кімнің әндерін орындағанды жақсы көресіз? Стинг болсын? Жоқ. Қазіргі таңда Шон Мендес деген әншіні айт, Американың. Сол Америка жағынан көп негізі әндері өзім жақсы көремін, өзім Американың әндерін тыңдаймын. Яғни бағыт батыстық, америкалық бағытта. Шон Мендес. Шон Мендес. Николь Мендесінің інісі. Николь Мендес. Ол кім? Ол кім? Николь Шерзингер. Оны танымайсыңдар ма? Ева Мендес деген бар. Йеллоу Мендес? Ева Мендес. Ева Мендес. А, ол Николь. Николдың старшы әпшесі ма, ортаншысы? Шон Мендес, ең кенже баласы. Кенже баласы. Мендес. Немересі шығар. Немересі немесе. О да мүмкін. Ал қазақ әншілерінен ұнататындарыңыз бар ма? Бар. Нұржан Келменбаев. Кішкентай кезімнен тыңдап, соларға қарап негізі өскен ғой, Суперстар кезет кезінде қарап. Негізі армандар орындалады дейді. Сол кісілерге қарап, жобаға барым келіп жүрді, бірақ та Қазақстанның жобаларына бір-екі рет бардым, өте алмай қалдым. Прослушиваниеден өте алмай қалдым. Сосын бір-екі жыл барған жоқ ешқайда. Оқу болды Астанада оқып бітірдім осы жылы. Сосын инстаграмда көріп қойдым, кастинг болып отыр деп. Екатеринбург қаласына бардық, сол жақтан предкастинг өттік та. И бір айдан кейін бізді уже Москваға шақырды. Сөйтіп ары қарай осындай танымалдық жолына түстің, иә? Ал қандай жобаларға қатыстың? Кім ол сені өткізбей жүрген? Қазақстанда қай жобаларға қатыстың? Қатыстым деп қатты айтпай қояйын. Қай жобаның кастингіне өте алмай қалдың? Қазақстан дауысы X-факторға да бардым, екеуінен өткен жоқ. Бінеге, құрметті достар, қолда бар алтынның қадірі жоқ. Байқап отырсаңыздар, өкінішке орай десек те болады. Димаш Құдайберген болсын, Скриптонит болсын сіздің жерлесіңіз, Джахалип. Енді біздің елден қатты танымалдылыққа ие болған жоқ, бірақ шетелге барып танымалдылыққа ие болып, содан кейін біздің елде мойындай бастады. Негізі біздің халық тәкаппарлау ма, білмеймін, әйтеуір. Сол жағы қиын негізі, қиын.
Құрметті продюсерлер, құрметті осы кастинг ұйымдастыратын адамдар, өтініш, жақсылап қараңыздар, жақсылап таңдаңыздар. Мынандай талантты жігіттерді өзімізден өткізіп алмайық, құрметті достар. Скриптонит ше, скриптонит сіздің жерлесіңіз, олмен қалай, қатынас бар ба? Қатынас жоқ, ол... Ол адамды мен білмеймін. Жоқ, творчество жағынан ұнайды негізі, өзінің сферасында, бірақ та мен сферам ол жаққа жақын емес. Мен ол кісіден өші алыспын. Негізі, мен рэпқа... Жоқсың. Жоқпын, я... Бірақ деген... Я больше лирик, можна сказать. Бізге мысал әндер ұнайды, космос деген, ну... Я, жақсы әндері бар, жақсы әндері бар, я. Енді сөздер кей кезде түсініксіз, бірақ үшінші рет тыңдаған кезде... Стиль ғой, стиль. Және де осы песни жобасында, осы «Варнава возвращается Павлодар» ән орындағаннан кейін, Тимати мен Баста саған $500 төлейміз деп уәде берген екен. Уәдесін орындамаған екен. Орындаған жоқ. Неге? Айтпады ма? Білмеймін. Екінші тұрдан еще шығарып жерді ғой мен. Екінші тұрдан шығарып жерді ма? Білмей, сол, я басында айтты, давай мы тебе заплатим. Раз мы заказываем у тебя песни, давай мы тебе заплатим, деді. Бірақ та мен шутка ретінде инстаграмға салып жүрдім, сол жерлерін әдейі тығып-тығып. Хабарласқан жоқ олар, ә? Хабарласқан жоқ олар. Қайтеді мен? Қайтарсаңдар ше қарызды балаға. Жо, негізінде дегенмен бұның барлығы қалжың. Менің ойымша өзінің талантын көрсете білген азаматқа, өзінің мақсаты бар, шығармашылық мақсаттары бар азаматқа ақшаның еш маңызы жоқ деп ойлаймын. Жоқ, маңызы жоқ. Олар маған көп нәрсе беріп қойды. Міне, мен сіздерде отырмын мына жерде. Иә. Рахметімді айтамын негізі сол проектқа. Бірақ біз саған Марат екеміз уәде береміз. Егер қызықтаймыз бағдарламасына арнап керемет ән шығарсаң, біз саған 500 ба, 500-ін береміз. Но теңге. Ал негізі қазіргі таңда қай қаладасың? Павлодардасың ба? Қазір Алматыға көштім міне. Жақын екі ай болды көшкеніме. Астанада оқыдым, 4 жыл оқып, Алматыға келіп жатым. Астанада қандай мамандық орында? Эстрадный артист. А, яғни бұл сен мамандық бойынша? Мен мамандық бойынша колледжде оқыған Павлодарда хор дирға, дирижер хора. Содан кейін Астанаға түстім, эстрадный певецке. Бәрекелді. Шабытта оқыдым, я. Бітірдім ашыл. Жалпы біздің елде мамандық бойынша жұмыс істейтін адамдар аз ғой, мінекей солардың сирек үлгісі десек те болады. Ал ТНТ-ға барам деген кезде ата-анаң қандай сезімде болды? Достарың? Мәз болды, конечно, мәз болды. Ата-анам, ұлым Москваға баратыр деп. Жалпы эфирге шыққаннан кейін, бүкіл Қазақстанға, инстаграмда, желіде пайда болғаннан кейін қандай сезімде болды? Көршілерің хабарласты ма? Хабарласты, бірақ та эфир шыққан кезде мен уже проекттен шығып кеттім. Эфир, менің бірінші эфирім шыққан кезде, мен уже проекті болған жоқпын. И көшеде кетіп баратқан бәрі көріп, бәрі мәз ғой енді. Эфирде Москвада Тимати Баста деп енді күшті жардың анау-нау деді, бірақ та мен өзім ішімде андай сезім болды. Дальше қалай деп сұрайды менен. Көзіне қарап тұрып сұрайды. Сен айта алмайсың. Мен айта алмаймын, мен айтуға болмайды маған. Иә, жобаның шарттары. Жобаның шарты, иә, маған айтуға болмады. И жақсы-жақсы көресіңдер ғой енді, мен айтпаймын, мама айтуға болмайды деп айтамын да, көресіңдер енді ана. Бірақ та ата-анам жақын жолдастарым білді, қалғандарын айтқан жоқ. Бәрекелді. Дәл қазір енді сенің қазіргі жоспарларыңызға көшсек. Яғни сіз қазір Алматыдасыз, жаңа әндер жазудасыз, және басты аудитория Ресейге қарай, Ресейді бағдар. Қазақстанға обязательно қараймын ғой енді, өзіміздік болғаннан кейін. Бірақ та аудитория керекті маған, көп аудитория болған ол ешқашан жаман болмайды. Әрине, мен ойымша әртіске, әншіге жалпы ешқандай бір шегара жоқ. Сондықтан тек қана Қазақстан емес, әлемді бағындыру ол мен ойымша бірінші мақсат болу керек. Біздің қазақтың жігіттері, қазақтың дарындарын, өзінің бойындағы қасиеттерді, таланттарды міндетті түрде тек қана Қазақстан емес, бүкіл әлемге паш ету керек деп ойлаймын. Сондықтан сізге тек қана сәттілік тілейміз бұл жолда. Одан кейін жаңағына енді барлығымызды тәнті қылған сіздің қасиетіңіз бір сағаттың ішінде өлең жазу. Ал дәл қазір сол қасиетіңіз, талантыңызды таңдаласыз ба? Мысалы эксперимент жасап көрейік.
жарты сағаттың ішінде жаңа ән жазып бере аласыз ба? Қызықтаймыз жайлы. Қызықтаймыз жайлы. Көрейік. Жете ма жарты сағат? Жетеді. Қандай тақырыпта ереке сөздерді табайық? Мүмкін көрермендерден сұраймыз. Иә, қандай тақырып? Қандай? Қызықтаймыз. Қандай сөздер тағы? Павлодар болсын енді туған жері ғой, иә? Туған жері. Таулар. Махаб орыстар. Иә, қызықтаймыз орыстар екеуі сәйкес қой. Қазақтар дейді. Қазақтар. Қазақтар, о, қазақтар болсын. Қазақтар, қызықтаймыз Павлодар. Содан кейін біздің бағдарламада не әзіл бар ғой, иә? Иә, әзіл. Әзіл деген сөз болсын. Ендеше 4 сөз жете ме? Жетеді. Яғни қызықтаймыз. Павлодар. Әзіл. Және таулар деді. А, қазақтар деді, иә? Қазақтар деді. Ал. Қазақша болсын ол жер. Қазақтар емес, қазақша болсын. Қазақша болсын. Қазақша тілде жазайын да? Иә, қазақ тілінде жаза бересің ғой сен, саған ондай. Бірақ та қызық болу керек, иә, өлең. Қызық болу керек. Жақсы. Және су жаңа музыкасы да су жаңа болады. Дәл қазір өзің ойлап шығарасың, иә? Ендеше көреміз бе, достар? Эксперимент. Иә. Мона Сонгстың арнайы өлеңі. Жарты сағат күтейік ал. Енді осы жерде отырып күте берейікші. Иә, осы жерде отырып күтеміз. Ендеше Мона, іске сәт. Далаға барып, қай жерге барып ойланасың? Қай жерде шабыт келеді? Қай жерге баруға болады? Өзің көр енді, мына есік мына жерде, қай жерге барам десең де есік ашық. Не істесең де өзің біл. Гитара бар ғой. Гитара бар. Бар. Гитараны алып кел. Онда іске сәт, кәне барыңыз бірге. Қошеметтен сен құрмет осылар. Сонымен құрметті достар, тура жарты сағат өтті. Мона келді бізге. Құрметті телекөрермендер, сенбеген болсаңыздар, залдағы көрермендер куә, солай ма? Иә. Қалай, қиын болды ма шығару? Қазақша оңайлау болды. А? Қазақша оңайлау болды біраз. Қазақша оңайлау болды ма? Бәрекелді. Варнавадан қай жеріміз жаман деймін да? Ендеше құрметті достар, су жаңа хит Мона Сонгстан арнайы қызықтаймыз үшін тыңдап көрейік. Толық импровизация. Кет. Қызықтаймыз да мүлдем қиналмай, қазақша тілімде әнімді арнай. Болам Павлодардан, сендер ойламаңдар, что мен на казахском сөйлей алмай. Простите, жігіттер, но честно, писать в Варнаве песню было легче. Алдымда тұрған екеркеке, әнімді арнаған қиын еке. Одан да. Павлодарға келіңдер, әдемі таулар, таптаза ауа бізде жоқ. Қызықтаймыз көріңдер, жарық жұлдыздар, күлкілі әзіл мұнда. Павлодарға келіңдер, әдемі таулар, таптаза ауа бізде жоқ. Қызықтаймыз көріңдер, жарық жұлдыздар, күлкілі әзіл мұнда көп. Мона Сонгс! Еркекше дәлелдеді, достар! Павлодарда әдемі таулар, таза ауа жоқ дейді. Неге Павлодар әдемі қала ғой? Завод қой бізде бір жерде. Иә? Таудың орнында завод па? Иә, тауларды завод қылып. Дегенмен менің ойымша, завод болса да не болса да Павлодардан өте талантты азаматтар дүниеге келіп жатыр. Қошеметтеріңіз Мона Сонгс, солардың бірі. Және де мына әнге қандай атау қоямыз? Қалай ойлайсыздар? Павлодарға, давайте былай. Павлодарға келіңдер, қызықтаймыз көріңдер деген ат болсын. Сондай, иә? Керемет. Мона, сіздің талантыңызға тәнтіміз, менің ойымша бізді көрермендер де, иә?
Сондықтан сізге тек қана сәттілік тілейміз. Біздің бағдарламаға келіп қуантқаныңыз үшін үлкен рахмет. Менің ойымша бұл шығарылым көрермендердің көзайымына айналады деген ойдамын. Жүректерінен орын алады деген сенімдемін. Ал сізге, құрметті Манарбек, Мона. Манарбек дегім келіп тұрады да, саған қарап тұрып. Мона, сізге тілеріміз тек қана табыс. Біздің Қазақстанның ғана емес, сонымен қатар әлемнің биіктерін бағындыра беріңіз. Рахмет үлкен. Қызықтаймыз бағдарламасында. Мона Сонгс. Қошы меттеріңіз. Қызық-қызық, мәкемелерекемен бірге өте қызық. Шапалақ дұмқу, шапалақ дұмқу. Қызық-қызық, мәкемелерекемен бірге өте қызық. Шапалақ дұмқу. Ұнады ма? Ұнаған болса, фүк етіп лайк басыңыздар, фүк етіп комментарий жазыңыздар, және де фүк етіп каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен болсам, фүк ете қалайын. Келес кездескенше. Фүк-фүк. Сен әлі фүк етпедің ба не? Кәні, фүк. Давай.